Президент Қасым Жомарт Тоқаев шахмат олимпиадасынан күміс жүлде иеленген әйелдер құрамасын құттықтады. Әлеуметтік желідегі парақшасында мемлекет басшысы бұл қазақ шахмат мектебі мен шахматшы қыздарымыздың тамаша жетістігі. Спортшыларымыз биік белестерді бағындыра берсін деп жазды. Айта кетейік, Будапештте өткен сайыста Қазақстан құрамасы 18 ұпай жинап, алғаш рет жүлдегер атанды. Ақтық сында жерлестеріміз ақш командасымен бақ сынасты. Ал ұлттық құрама намысын Бибісара Саубаева, Меруерт Камалиденова, Ксения Балабаева, Алуан Нурман, Амина Қайырбекова қорғады. Халықаралық додаға 188 мемлекет қатысқан. Екінші орын әрине тарихи нәтиже, бұрын соңды болмаған. Қыздарымыз осыдан 2 жыл бұрын Үндістанда 5-ші орын алған болатын. Одан алдын 2014 жылы Норвегияда 6-шы орын болған ең жоғарғы жетістіктеріміз. Ал енді 2-ші орын бұл енді бұрын соңды болмаған нәтиже.